Еліміздің тағы 76 азаматына болашақ стипендиясы тағайындалды. Бұл туралы мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың жетекшілігімен өткен шетелде кадрлар даярлау жөніндегі республикалық комиссияның кезекті отырысында айтылды. Мемлекеттің білім грантына ие болғандар әлемнің жетекші оқу орындарының магистратура, докторантурасында білім алып, тағылымдамадан өтеді. Отырыстың ашылуында сөз алған мемлекеттік хатшы Қазақстанның бұдан әрі дамуы цифрлық дәуірдің жаңа жаһандық трендтері ықпалында жүргізілетінін атап өтті.